Жалындаған жастық пен алаулаған махаббат, сұлулық пен сүйіспеншілік. Осы бір сезімдер «Мен саған ғашықпын» сериалында тамаша баяндалады. Қызыққа толы телехикаяны арнамыздан әр күн сайын түскі сағат 2-де және кешкі сағат 22:00-де көре аласыздар. Печенеге ұқсаң қырайды. Әке, егер құлпынайларға ғайыптан тайып тіл бітсе, сен мен ұрсар еді. Қарапайым отбасынан шыққан Агнес есімді бойжеткен Лапреза аталатын шағын елді мекенде құлпынай өсіріп, одан тосап дайындап күн көрет. Алайда бір күні жұмбақ жігіт құлпынай тиелген жүк көлігіне құлап, арудың ашу ызасын туғызады. Осылайша таныстығы жалғасқан екі жастың арасында махаббат оты тұтанады. Табылмады ма? Мен оны әуеде ұшып келе жатып түсіріп алғам. Филиппин елінің телехикаясын дыбыстауға отандық шоу-бизнес жылдыздары арнайы шақырылған. Әнші Айқын сериалдағы Эндрю есімді арманшыл әрі ақкөңіл жігітті дыбыстайды. Филиппиндердің жылдам сөйлейтіні Айқын үшін біраз қиынға соғыпты. Бір сөйлемнің ішінде 20 сөз айтты. Қазақ тіліне кішкене ол жағы кішкене қиындау екен де, сондықтан сол келтіру жағы қиын болды. Тез-тез сөйлеу қиын болды. Ол сериалда мен өмірде кішкене ондай баяулай сөйлейтін адам, ал сериалда негізі кетіп сөйлейтін жігіт. Жаңа жобаны дыбыстауға Айқыннан өзге Меруерт Түсіппаева, Ернар Айдарсында әншілер де атсалысты. Драмалық тартыс пен қызықты оқиғаларға құрылған махаббат дастаны жастарға ғана емес, бүкіл отбасымен бірге көруге арналған. Лаура Биғали, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-ші арна, Алматы.